Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дизер. Бүгін біз Роблокста кемпір қазақ, достар, былай айтқанда, Rainbow Friends деген ойынды ойнайтын боламыз. Біз бұл жерде, в общем, Хаги Вагиға ұқсайтын ойын ғой, сіздер білетін шығарсыздар. Сонда ойыншықтар бізді қуатын болады. Біз солардан қашамыз, бірдеңке, в общем, іздейміз да. Сондай, в общем, бір сондай ойын. Қазақ ютуберлерінің бәрі түсірген, білсеңіздер, еще көп просмотр жинайды, базар жоқ. Мен де бүгін түсіріп көрейін деп шештім да. Давайте енді көп созбай ойнайық. Уже мұнда 15 адам жиналыпты. Енді давайте біз кірейік, біз де жиналайық осы жерге. 20, так, 26 секундтан кейін басталады дейді. Давайте күте тұрайық. Енді сіздер видео басталмай тұрып лайктарыңызды басып, арнаға келіп, комментарий, өздеріңіздің пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Біз олардан осылай коробкаға айналып тығылып кете аламыз және де отырып жүре аламыз. Осындай өте қызық ойын. Бірінші рет ойнайын деп тұрмын. Давайте, достар, қолдауларыңызды көрсетіңіздер. 100-ге бітей ғана қалдық. 100-ге бар ғой, төрт ақ жазылушы ғана қалды, достар. Давайте жазылып кетіңіздер, жазылмаған біреу болса. Сіздер ғана көмектесе аласыздар менің арнамның дамуына. Так. Экскурсияға бара жатырмын дейді. Жарайды, түсінікті. Не болады екен алдағы уақытта? Міне, осы көріп тұрғандарыңыздай, мына көк адам chapter 1 деп тұр, сонда chapter 2 сондай болатын сияқты ғой. Загрузка жүріп жатыр, достар, көріп тұрғандарыңыздай, күте тұрайық. Болды дейді. Так. Енді қайтадан 6 адам, 6 адам кіру керек дейді, достар. Сол кезде ойын басталады. Так. Енді 4 адам. Так, достар, күте тұрайық. Егер жалғасын қаласаңыздар, давайте көп лайк жинаңыздар. Көп демей қояйын, давайте. Давайте мен сіздерден 20 лайк сұрайын, сіздердің қолдарыңызда келетін шығар. Егер 20 лайк жинайтын болса, резко түсіретін болам. Сол енді, достар, ол бәрін, оның бәрі сіздердің қолдарыңызда, былай айтқанда. Так, міне, мына жақта біз жүрміз. Мұнда бәрі не істеп отыр? Қозғалып отырып тұр. Так, странный мир дейді. Мына жақта дей ма? Аха. А оны былай, мына былай бұрып кетті иә біреу. Оңбаған, оңбаған неме сол. А, ешек екен ғой анау, бетін айтайын. Сосын екен ғой былай кетіп қалатынбыз, иә, біздің. Жарайды, түсінікті. Сосын, мә, бәрі соғылды ғой. Мә, бізден біреуді алып кетті ғой. Мәссаған. Қарасаң, ал кетіп бара жатыр. Мә, бізде біреу жоқ уже, жарайды. Так, аха. Welcome дейді. Добро пожаловать, мне нужна твоя помощь дейді. А, сенің көмегің керек дейді. Так, мынау оның ойыншықтары ғой, ана кубик дейтін. Кубик ойыншықтары осындай төрт бұрыштыларды бізге вроде орнына әкеліп қою керек. Иә, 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 дәл сондай екен. Міне, көрдіңіздер ме, тоғалдым. Менің блоктарым түсіп қалды дейді, құлап қалды дейді, в общем. Сендерге оларды обратно қойып шығу керек дейді. Удачи. А, все, все, түсінікті, достар. Орнына тауып, в общем, қойып қою керек дейді. Жарайды, онда кеттік ал. Так, бізде осы, міне, осы көк түсті адам бізді қуады. Бізге, алма, жарайды. В общем, содан қашу керек. Бізге коробкаға айналсақ, ол бізді көрмей қалады. Сондықтан да барынша аккуратно, барынша тыныш болу керек, түсінгендеріңіздей. Так, енді біз, так, давайте мен мына жаққа барғым келіп тұр. Ойбай, ойбай. А, өлем ба деп ойлап қалдым ғой мен. Так, мына жақта не бар? Ей, жігіттер, ешкім жоқ па? Так, алдымыздан көк адам атып шықпаса болды енді. Так, жарайды. Менің ойымша, тыныш қой деймін. Аха, мында Кверти деген біреу жүр, бір қыз вроде. Мына жерде ештеңе көрінбейді. Давайте бірдеңе қалдырып кеткен шығар, сондықтан да бүкіл жерін қарап шыққаным дұрыс болатын шығар. Так, мен ана көк адамның қай жерден шығатынын білмеймін. Бірақ шықса, маған қана болайын деп тұр, в общем, так. Сондықтан да бізге барынша абайлау керек, барынша бүкіл жерді қарап жүру керек. Мен осы жаққа түстім, білмеймін неге түскенімді, бірақ байқамай түсіп кеттім. Так, а, мына жерге отырып кіріп кете аламын иә, типа бүйтіп тұла бола ма былай? А, қорқамын, анау келіп қалатын сияқты бар ғой, қорқамын мен. Жарайды, кеттік, давайте. Коробкадан шығайық та, былай кетейік та. Мына жақ немене? Ойбай, театр дейді. А, менің қасымда біреу жүр, давайте енді қорықпаймын, мен кеттім. Так, ешкім жоқ. Мә, біреу тауып алды, Кити бірдеңке бірдеңке дегенді. Кити мимка ма, сондай бірдеңе. Так, мына жерде жолдар өте көп екен бізге, бірақ ең басты нәрсе ол бізге. О, таптым. Кубик. Так, біреу алдым. Так, так, что-то біртүрлі болып тұр, мына жерде свет жанып неме істеп отыр ма? Мына мен қолымдағыны көріп қойып жүрмей ма? Так, бізде бір осындай нәрсе бар. Есікті ашамыз. Ей, жігіттер, біреу бар ма? Так. Мен көк адамды көріп тұрған жоқпын. Көк адам емес, ойыншықта. Давайте мен оны кемпір қазақ, достар, былай айтқанда, түсінбей жатқан біреулер болса. Ой, ой, мында біреу жүр. Так, мынау біздің достарымыз. О, екі адам бар менің қасымда. Болды, мен қорықпаймын. Кеттік. Так, так, біреу мында кетті. Давайте мен сендермен бірге жүремін, достар, мен қорқамын мен. В общем, осылардың артынан жүрейік. Менде де кубик бар, оларда да кубик бар екен. Біздің артымызға біреу қосылды. Бұның кім екенін білмеймін әйтеуір. Әйтеуір бір рандом адамдар. Так, бізге көп адам қосылды, осылармен бірге барайық. Және осы ойыншықтарды орнына қою керек. Осы жақ қой, иә, осы жақ. Мә, мыналар жиналып қалыпты кәдімгідей. Қанша? О, мен де қойдым. Енді коробка айналып кетеміз. Біреу келіп қалса, бізге жаман болады себебі. Зачем заявку? А, ой, бізге емес екен ғой. Так. Жарайды. В общем, сондай. Так, мен неге жақындап кеттім? Жаман ғой мынау, кетші. Коробканы алып тастайықшы. Так, достар, менде баг болып қалды. Ой, кет. Мынандай баг болып қалды, кешірім сұраймын, мен экран бәрі жақындап кетті. Ей, ұстама мен. Жанымнан өтіп кетті анау мен. Өлді анау, мә саған. Мә саған. Ұстап алма? Кетіп қалма? Мә. Бізде достарымыздан біреу тауып алды, достар. Ана көрдіңіздер ме? Көк міне жүр. Хух, мен ұстаған жоқ, мен ұстаған жоқ, кетіп бара жатыр. Білмеймін, дауыс ести ма, сондай бірдеңе екен. Қараңыздаршы, не деген үлкен бойы. Так, бәрі мына жаққа қарай тығылып жатыр. Мен мына жаққа тығыла алмасам болмайтын сияқты ғой. Достар, өте қорқынышты бар ғой. Так, давайте мынаны алып тастайық, мынаны ешкім оқып отқан жоқ бәрі де. Так, ол ана жаққа қарай кетіп қалды. Давайте енді қорқып отыратын ештеңе жоқ бәрі. О, достар, біз жеңдік, жеңдік, жеңдік. Ол бәрін жинап таппыз ғой. Болды анда, достар. Енді бізге рахметін айтты. Ой, ойбай, мынау ма? Мына, достар, мен мына жасылды білемін мен, анау ғой, ә. Қол ұзын анау ешек бас ғой, білемін мен мынаны. Мә, мына жасыл. В общем, соның достары, достар. Соның достары, достар. В общем, достар, түсіндіңіз деп ойлаймын. Так, демалып алдыңдар дейді. Сендерге бір сендер маған керек болсыңдар ма? Сондай бірдеңе дейді, в общем, түсінбедім. Жарайды, так, қазір түн 15 секундтан кейін болады. Немене анау экран жақындап қалды, вообще мал болып қалды ғой мынау. Несін бола ма мынаны? Вообще түземе қараңыздаршы, басым, басым, басым не істеймін? Жап жақын болып кетті. Так, жарайды, достар, жарайды, енді жүреміз, кешіріңіздер енді. Сіздерге ыңғайсыз болып жатса, кешірім сұраймын. Бірақ та оған мен кінәлі емеспін, өзімнің, в общем, сондай баг болып қалды менде. Да. Да, деп қояйық. Так, в общем, бізге біреу келеді деп жатыр ғой деймін, иә? А, ол немене дейді? Достар, в общем, ол соқыр дейді, дым көрмейді дейді. Бірақ ол сені қалай ұстап алады, соқыр болса дейді. В общем, дауыс еститін шығар, сондай бірдеңе екен. Бізге енді мына жерде көріп тұрғандарыңыздай оң жақ бұрышта бір сүйек бірдеңе тұр ғой. Сондай нәрсе жинау керек. Бізге барынша абай болу керек. Тек мен мына жаққа барғым келіп тұр. Мына басым маған жаман мешет деп тұр бар ғой. Немене баг мынау, мен ештеңе істеген жоқ едім ғой артық. Жек көремін бар ғой, бар ғой осындай нәрсе. Тек мына астына кіре аламын ба? А, анау тығылатын жер екен ғой, ана типа анадан, ә? Жақсы. Есімізге сақтап алайық. Тек мыналар бәрі тығылып жүр, сонда біреу жүрген сияқты. Тығыл бол. Так, коробкаға айналып жатыр біздің бәріміздің достарымыз. Бізге осындай сүйектен тығып алу керек, иә? Food box found деп тұр. Так, мына артында ештеңе жоқ па былай? Осы коробкамен жүр, что-то бәрі қорқатын сияқты, иә, одан. Осылай қорқынышты сияқты ғой. Так, мында біздің Тимур деген досымыз кіріп кетті, в общем, біреу. Так, мында біреу өтірік, немене отырып жүр ма? Давайте отырып жүрейік, мүмкін естімейтін шығар. Так, достар, қорқынышты екен, базар жоқ, қорқып жатырмын, мойындаймын. Енді алдымыздан атып шықпаса болды ғой, главное. Так, так, коробканы айландырмай қояйық. Так, анау біреу тауып алды. Бізде уже үшеу бар екен, достар. Так, тығылып жатыр мынау, тығыл. Тығыл, тығыл, тығыл. Бол. Достар, тығылған дұрыс негізі. Себебі қайдан білсе, любой момент ол біздің алдымыздан шығып қалуы мүмкін. Сондықтан да негізі дайын жүрген дұрыс. Так, біздің қасымызға тағы да үш адам қосылды. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Олардың бәрі қорықпай жүгіріп жүр. Қалай жүгіріп жүрсіңдер сендер бүйтіп? Менің өзім әрең жүрсем. Так, достар, білмеймін, жасылды әлі көрген жоқпын, бірақ бізге абайлау керек. Оның көргендеріңіздей қолдары және аяқтары өте ұзын. Сондықтан да ол негізі тезірек ұстап алып әбден мүмкін. Так. Мынау немене, мына есікті ашу керек па? Так, жарайды, ашу керек, давайте, басылатын шығар бүйтіп. Так, дым басылмайды екен, қой онда. Так, жарайды, отырып жүре тұрайық. Так, жасылды ешкім көрген жоқ. Ойбай, мынау неге қашып бара жатыр? Адамды қорқытпаңдаршы маған. Хопа. Коробка, давай, аш. Ешкім жоқ па? Жоқ, ешкім көрмейді, достар, ешкім көрмейді. Нормально бәрі. Бірақ маған басым жестко мешет етіп жатыр, адам жынына тиіп. Бізде уже тоғыз, мә, тоғыз табылыпты, достар. Енді бізге, мә, бесеу ғана қалды, достар, бесеу ғана қалды. Так. Так. Так, мына жер немене? Мына жер камера ма, сондай бір бәле, иә, достар? Түсінгенім бойынша. Так, біздің достарымыздан біреуді ұстап алыпты. Так, ал біз жасылдың бетін әлі көрген де жоқпыз. Менің қасымдағы Тимур деген досым қайда кетіп қалды? Е, жігіттер, неге мені лақтырып кеттіңдер? Так. Мына жаққа шығуға болады екен. Так, мына жерде біреу жүр. Давайте соның артынан ерейік. Мен мына картаны дұрыс білмеймін, шынымды айтсам. Тығылып қаламыз. Сон, так, ешкім жоқ па, ешкім жоқ па, бұл ма? Так, нормально екен, достар, ешкім жоқ. Мына жаққа кіріп көремін мен. О, достар! Мә, достар, шошып кеттім ғой, мен ұстап алды деп ойладым ғой. Екеуі болып іздеп жүр ма нені ар? Жаман. Мә, достар, анау өз жалғыз ба десем. Фух, достар, мә, жүрегім аузыма тығыла жаздады ғой. Ешкім жоқ па? Жап есік, жап, жап. Так. Достар, мына жақта ештеңе көріп тұрған жоқпын. Бізде уже енді бізге үшеу ғана керек екен, достар, мен вообще біреу де тапқан жоқпын. Так, кішкене шыға тұрайық. Так, бірақ шығуға болмайды, қорқамын мен. Мынаның ішінде дым жоқ. Мынаның үстінде дым жоқ. Достар, бүкіл есіктің бәрін біздің достарымыз қарап шыққан сияқты ғой. Соған қарағанда мына жерде аша алмаймыз. Так, мына жерде камера, мында бірдеңе қарайды осы мыналар. Так, мыналардың ешқайсысын аша алмаймыз. Мұнда сейфтің пароль ма сондай, бірақ оны ешқандай істей алмаймыз. Бізге тек в общем бірдеңе табу керек. Олардың бәрін жинасақ, біз, достар, жеңеміз. Мынаның үстінде бірдеңе тұр. Бірақ оны мен ала алмаймын. Әлде үстіне шығып кете аламын ба? Давайте шығып көрейік. Так, кетеміз былай, былай. А, жоқ, шыға алмайды екенмін, жарайды. Коробка ойнап жеңдік па? Жеңдік па? Не мынау? Мынау кім? Оранжевый біреу. Достар, оранжевый біреу жүр. Тамақ алып жатыр, иә, анау тамақ қойдым мен олар жейтін. Жеңдік қойдым, достар. Өте жақсы болды, достар, жеңсек өте күшті. Это сюрприз дейді. Бұл сюрприз дейді. Оранжевый пещераны лақтырып кетті дейді. Ал тамақты иіскетті дей ма, сондай бірдеңе дейді, в общем. Біз барған сайын, достар, азайып бара жатырмыз, көріп тұрғандарыңыздай. Так, мен біреуді тапқан жоқпын, мынау ұят болды негізі бар ғой мыналардан. Жарайды, ештеңе кетпес. Так, бізге барынша түрі қалу керек, достар. Қазір жеңілсем де мен аяқтаймын. Егер до конца өткенді қалсаңыздар, конечно, қолдауларыңызды көрсетіңіздер. Сол кезде мен бұны бастан бастап до конца өтетін боламын. Оның бәрі сіздердің қолдарыңызда, достар. Так, бізде уже қайтадан бастайын деп жатыр. Так, енді кіммен шығатынымызды білмеймін. Бүгін соңғы түн дейді. А, о, жақсы болды ғой. Сосын, не дейді? Аха. Мен сендерге мұнда не үшін екендерін көрсетемін дейді, в общем, сондай. Дұрыс оқып үлгермей қалдым, достар, кешіріңіздер. Сондай бірдеңе, в общем, бізде ең соңғы түн, мә, мен қашып кетейін деп отырмын ба не? Жарайды, бәрі, достар, кеттік. До конца аяқтап тастайық онда. Бізге енді предохранитель табу керек. А, болды ғой. Предохранитель тапсақ, жақсы болады. Давайте, а, Тимур мұнда жүр ғой. Родной, қалайсың? Мен сені жоғалтып алдым ғой және тек. Так, мына жерде тығылатын жер, онда кірмей қойсақ. Так, мыналардың бәрі коробкаға айналып жатыр, мен де коробкаға айналайын. Бізге барынша абайлау керек, достар, аналар екі үшеу болып іздейді екен, иә, оңбаған емес ол. Так, біреу келе жатыр ғой деймін, иә? Мыналардың бәрі тығылып қалды, бізге барынша абайлау керек. Тимурдың қасына тығылмаймын бүйтіп. Так. Мынау, мә, мынау қорықпай кіріп барады. Саусы жестко болады ғой. Жарайды, мен де кірейін енді қорқа бергенше. Давайте предохранитель тауып көрейік. Мына жаққа кіргім келіп тұр. Так, бірінші бүйтіп. Тығыл, ей, тығыл, бол. Алдынан шықпаса не істейсің? О, біреу жатыр. Ал, ал деймін. Хорош. Тығыламыз. Достар, хотя біреу таптық, болады мынау. Так, бізге мына жақтарға тығылып қалуға болады. Бүкіл жерді қарайық, тағы да біреу болса, қайтып келіп алып кететін болам. Немесе екеу қылдырып алып кетуге болатын шығар, иә, достар. Так. Бізде уже достарымыз екеу тауып алды. Бұл өте жақсы. Так. Так, мен мына жақтан басқа ештеңе көріп тұрған жоқпын, негізі шынымды айтсам. Басқа ештеңе көрінбейді. Так, біздің бір досымыз уже кетті. Тауып алды оны. Так, қайтадан тығыламыз. Есікті ашамыз, енді бісміллә деп. Ух, кеттік ал. Хей, жігіттер, біреу бар ма? Е, көріп қойдым ма не? О, о, о. Көрдіңіздер ме, қараңыздаршы, аяқтары мен қолдары не деген ұзын. О, анда көк жүр, мә, мен қозғалмағаным қандай жақсы болған, ей? Мынау не? Бак па? Мә. Мында бірдеңе жазып жатыр. Апельсинді біреу, апельсинге біреу тамақ беруді ұмытып кеткен дей ма, сондай бірдеңе, в общем. Мынадан қалай өтеді? Неге тез жүгіреді мынау? Анау сол ғой анау. Мә. Сол базар қорқынышты екен олардың бәрінің түрлері. Так, театрға барып мынаның бәрін қою керек дейді. Так. Мен ана өлсем өліп қалмаймын ба? Қорқынышты көрінеді бар ғой. Өлмеймін ба? Жарайды. Бірақ өліп қалмайыншы. Мә, өліп қалмайын. Ух, нормально екен, сұр өлмедім. Ардың бәрі ана жаққа кетіп қалды, неге екенін білмеймін. Әсіресе жасыл мен кім қалай? Жасыл мен қызыл сары, ойбай. Так. Тығыла тұрған дұрыс болатын шығар. Анда Соня деген біреу отыр екен, көргенім бойынша. Мынаны ана жерге қоямыз ғой, театрға. Иә, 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 достар, солай екен, әне көріп тұрмын. Бізде уже жеті предохранительді тауып алыпты. Бұл өте керемет. Так, былай барғанша, давайте тезірек барайықшы бұл. Сосын резко коробка айналамын. Тығыл тез. Хух, мені ешкім көрмеді деп ойлаймын. Онда басқа ешкімді көріп тұрған жоқпын. Так. Кішкене тығыла тұрайық. Мен мына жерден және көктің өткенін көрдім. Бізде тағы да бір достарымыз, в общем, кетіп қалды. Тауып алды оларды. Оны тауып алды. Так, қайда баратынымды білмеймін, достар, қорқам. Себебі мына жаққа қарай үшеу өтті, ана жаққа барсам, біреу шығып қала ма деп қорқып тұрмын. Енді мені түсінесіздер деп ойлаймын. Бізге барынша жеңуге тырысу керек. Бізге енді алтау ғана табу керек. Болды, сосын жеңеміз, достар. Так, ешкімді көріп тұрған жоқ. Брат, көрмедің ғой, иә, көрмедің ғой. Мұнда ешкім жоқ, иә, брат, бара берсейші. Мә, не деген жаман ит түрлері. Кетші, бар, құрыса. Қалай, қалай секіреді мынау еще? Мә. Ей, тығыл, брат, тығыл. Ей, қалай жүрсің жүгіріп? О, бізде уже 11. Достар, үшеу ғана қалды. Бізде үшеу ғана қалды. Родной, қалайсың? Так, тығыламыз. Ана көк ана жаққа қарай кетіп қалды ғой. Так, давайте мен мына жаққа қарай барайын. Әйтпесе ана жаққа шыққым келмейді. Себебі ана жаққа апельсин, в общем, апельсин деген ат апельсин сияқты, в общем, апельсин дей беремін. Сол кетті, одан кейін жасыл, сосын ана көк кетті. Сондықтан да былай қарай кетейін мен. Мына жақта ешкім жоқ деген ойдамын. Бізде енді екеу ғана табу керек. Одан кейін, достар, жеңеміз, иә, себебі анда соңғы түн деп тұрды ғой. Сосын мұнда неге жүргеніңді айтамын деді, сосын сондай бірдеңе болды. Дұрыс оқыдым ба, жоқ па, білмеймін мен, бірақ солай оқығандай болғам. Солай жазылғандай болды. Так. Енді қасымыздан ешкім шықпайды деген үміттеміз. Предохранительді анда қойдым, мен тағы біреу тауысым жақсы болатын еді. Уа, мынау мында жүр. Так. Мен мына жаққа қарай кірейін онда. Ойбай. Мынау адам шошытып не істеп жүр? Так, мына жаққа қарай кірейік. Чап, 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 бол. Сол қорқамын мен, любой моментте шығып қалуы мүмкін алар. Мына жаққа қарай түсуге болады дейді. Бірақ мен мына есікке қарай кірем. Бізде енді соңғы екеу ғана қалған екен. Олардың қайда екенін мен білмеймін. Сондықтан да іздеген дұрыс болатын шығар. Есікті жап. Такс. Мына жақтан ешкім көрінбейді. Аха, мынау тығылатын жер, достар. О, жеңдік. О, жеңдік қойдым. Мен біреу ғана таптым, бірақ, достар, болады. Наконец деп бірдеңе деді, в общем. Сол бірдеңе, бірдеңе. А, бірдеңе болып жатыр, достар. Жарықтың бәрі өшіп қалды, көрдіңіздер ма? Жарықтың бәрі өшіп қалды, көргендеріңіздей. Өте қараңғы дейді. Достар, біз барған сайын азайып бара жатырмыз, достар. Барған сайын азайып бара жатырмыз. Өте азбыз. О, мен тірі қалдым, ойлаңыздаршы, мен боттың ішінде тірі қалдым мен. Так, енді бізде біз әлі біткен жоқ па, не, мынаның бәрі? Жарайды онда. Достар, давайте онда мен осы жерден аяқтай салайын, себебі 18 минут болды, және де мен сіздерге айтқан болатынмын. Жеңілсем де, жеңсем де, в общем, аяқтаймын деп. Сондықтан да осы жерден аяқтаймын. Сіздермен болған мен Дижер. Егер жалғасын қалсаңыздар, 20 лайк жинаңыздар және де активтарыңызды көрсетіңіздер. Және де 100 подписчикке біте ғана қалды, сондықтан да жазылуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.